Жетісу облысында тоғызқұмалақ спорты федерациясы құрылды. Енді аталған ұйым зияткерлік ойынымызда аймақта дамытуға күш салады. Себебі қазір өңірдегі үш ауданда ғана арнайы жаттықтырушы бар. Ал Текелі қаласы мен бес ауданда қызметтік штат мүлдем жоқ. Сол себепті білікті мамандарды жұмысқа алып, жасөспірімдердің қызығушылығын ояту қажет. Ол үшін 4000 жылдық тарихы бар спортымыз тұрақты түрде насихатталуы тиіс. Мектепішілік, аудан қалалық және облыстық жарыс нәтижесінде команда жасақтау керек, дейді облыстық федерация өкілдері. Жұмысты осы мемлекеттік органдармен байланыстан бастағалы отырмыз. Себебі ол жерде не бар? Ол жерде бюджет бар. Бюджет деп отырмыз, штат деп отырмыз. Оның да өзінің былай зерттеп көрдім, шешетін жолдар бар. Шынын та ықылас, өзін жүгіру керек, со жағынан дамытамыз деп ойлаймын. 600 мың халқы бар облыста, 180 балаға осы федерацияның айналасында 8 жаттықтырушы болса, солармен ғана жұмыс істеп отыр екен. Бұл өте аз. Сондықтан жұмысты жүйелейтін боламыз.